Қазақстан Республикасының президенті әлем бойынша жер көлемі 9-шы орын алатын Қазақстанның жерін игеріп, өркениетті елге айналу үшін халық санын өсіру керектігін атап өткен болатын. Дәл осы сөздерден кейін халықтың өсімі байқала бастады. Сонымен еліміздің демографиясына өз үлестерін тигізіп жүрген көп балалы аналарды марапаттау туралы ұйғарымда көп ұзамай бекітілді. Олар алтын алқа және күміс алқа деп аталды. Алтын алқа көп балалы аналарға берілетін марапат, 7 не одан да көп баласы бар аналарға беріледі екен. 1993 жылы Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен бекітілді. Күміс алқа көп балалы аналарға арналған награда. Қазақстан Республикасының президентінің 1996 жылғы 1 қаңтардан бастап күшіне енген жарлығымен бекітілген. Алқамен 6 балалы аналарды, бірақ 6-шы баласы 1 жасқа жеткен және басқа балалары тірі болған ретте марапатталады. Дөңгелек пішінді алқаның жиектері өрнекпен көмкеріліп, ортасында алақанды аялаған сәби бейнесі және шуақты күн бейнесі безендірілген. Алтын алқа және күміс алқа алқаларымен марапатталған немесе бұрын батыр ана атағын алған 1-ші және 2-ші дәрежелі ана даңқы ордендерімен наградталған әрбір көп балалы анаға ай сайын 18669 теңге немесе мемлекеттік жәрдемақы төленеді. Бұл жәрдемақы өмір бойы, яғни зейнетаққа шыққанға дейін тоқтамай және оның табысына қарамастан тағайындалады. Алтын алқа, күміс алқа көп балалы аналарға арналған төлемдерден босатылады. Қоғамдық көлік салығы, жер салығы және жеке тұлғалардың мүлік салығы, тұрғын үй қорлары, оның жанындағы құрылыстар мен құрылыс жайлар алып жатқан жер учаскелері бойынша салық, нотариалдық және заңды әрекеттер жасау кезінде мемлекеттік баж салығы, жеке куәлік төлқұжат жасау деген сияқты. Зияткерлік меншік саласындағы мемлекеттік органның заңдық мәні бар әрекеттер жасаған үшін төленетін мемлекеттік баж салығы. Осы салықтардың барлығынан көп балалы аналар, яғни күміс алқа және алтын алқа алған аналарымыз барлық салықтан босатылады екен. Еліміздің демографиясын көбейтуге, дамытуға өз үлесіңізді қосыңыздар.